Жас құрылышы атты демалыс лагері тау бөктерінде орналасқан. Мұнда 7-ден 14 жасқа дейінгі мектеп оқушылары демалады. Жазғы демалыс маусымын Түрксіб ауданы әкімдігі бастап 200 жеткіншекті тынығуға жіберді. Жазғы демалыспен бірінші кезекте ата-ана қамқорлығынсыз қалған көп балалы және әлеуметтік деңгейі төмен отбасынан шыққан балғындар қамтамасыз етіледі. Жаз бойы 25 қосымша білім беру ұйымдары 31600 оқушыны әртүрлі үйірмелермен, спорттық секциялармен қамтитын болады. Детям интересно в лагере. Оқушылар мұнда 7 күн жазғы демалыстарын өткізеді. Балалардың бір апта ішінде бос уақыты болмайды. Ән айтады, спорттық шараларға қатысады, кино көреді, естелікке суретке түседі. Достасып, соңында қия алмай қоштасатындары қаншама. Кейбір балаларымыз бар, бірнеше жылдан бері осында тұрақты демалып жүр. Көркі көз қуантатын әсем табиғат, таза ауа, суы мен нуын айтпағанда жаттығуға қажетінің барлығы бар. Мезетмен ыстық тамақ беріледі, барлық уақытты кестеге сай жоспарланған. Демалыс шараларымен қоса танымдық ойындар да ұйымдастырылады. Балалардың барлығы үшін қызықты саяхат бағыты ойластырылған. Екінші рет келдім, өте қызық лагерь. Бұнда неше түрлі ойындар, қызықтар, тамақтары да жақсы. Ойындардан бөлек дос болған, дос табылған жақсы. Олармен бірге ойнайсың, доп теуіп ойнайсың, қызықты. Маған бұяқта таза ауасы ұнайды, кереметтілігі ұнайды қатты. Мен бұяққа екінші рет келіп жүрмін. Бастауыш сынып оқушылары үшін 192 білім ошағында мектеп жанындағы лагерлер жұмыс істемек. Мұнда 27 мыңнан аса бала тынығатын болады. Алматы қаласының көрікті жерлерін, мәдени ошақтарын мыңға жуық оқушы тегін араласа, 620 жеткіншек Астана қаласына саяхаттап барады деп жоспарлануда. Перизат Көмекбайқызы, Ялқын Жанашымжанов, Алматы телеарнасы.